Абай Құнанбайұлы интернатта оқып жүр. Интернатта оқып жүр талай қазақ баласы. Жаңа өспірім, көкөрім, бейне қолдың саласы. Балам закон білді деп қуанар ата-анасы. Ойында жоқ олардың шариғатқа шаласы. Орыс тілі, жазуы білсем деген таласы. Прошение жазуға тырысар келсе шамасы. Ынсапсызға не керек ыстың ақ пен қарасы? Нан таппаймыз демейді, бүлінсе елдің арасы. Ыждихатсыз, михнатсыз табылмас ғылым сарасы. Аз білгеннен көпсінсе, көп қазаққа епсінсе, кімге тиер панасы? Орыс теріс айтпайды, жаман бол деп оларды. Қаны бұзық өзі ойлар, қу менен сұм боларды. Орыста қалар жаласы. Бұл іске кім виноват? Я Семейдің қаласы, я қазақтың аласы. Ойында жоқ бірінің Салтыков пен Толстой. Я тілмаш, я адвокат болсам деген бәрінде ой. Көңілінде жоқ санасы, ақылы кімнің бар болса, демес мұңы тілі ащы. Айтыңызшы, болсаңыз здравомыслящий, ақыл айтпай ма ағасы?